Қазақстандық мамандар Австралияның мал шаруашылығын дамытудағы озық әдістермен танысып, тәжірибе алмасты. Арнайы делегация құрамында шаруалар мен әкімдік және министрлік мамандары бар. Австралия қой еті экспортының үлесі бойынша әлемде бірінші орында. Дегенмен бұл елде агросалаға мемлекеттік қолдау көрсетілмейді. Қазақстандық мамандар жергілікті мал өсіру және күтіп бағу тәсілдері, жем-шөп рационымен танысты. Әлемге ет сату үшін бүкіл әлемнің стандарттары бар, талаптары бар. Сол талаптарына сәйкестендіріп біз соғымыз керек. Соны үйренуге келдік біз өшерге. Соны қарауға келдік. Сол нәрсені елімізге апарып дамытып, үлкен ауқымды түрде мега фермаларды соғып дамытуымыз керек.